Бисмиллахи-рахмани-рахим. Ассалаумалейкум, құрметті қыздар, ханымдар. Бүгін сіздерге осындай астарлы пиджак тігуін жолдарын көрсететін боламын. Вырезной қалтамен осындай қазіргі трендтегі пиджактар. Бізге пиджактың матасы керек 2 метр. Егер осындай ұзын болатын болса, жеңін қайырсаңыздар да болады, кәдімгі ұзын жең істесеңіздер де болады. Міне пішілу жолдары: двухшовный жең, 2-ге бүктедім, 2 метр бұл жерде. Астарын 1,80 алсаңыздар болады. Мынау артқы бөлігі, мынау жеңі 2 бөліктен тұрады ол да. Мынау көкірегі, мынау жоғарғы бөлігі, алдыңғы бөлігі. Мынау воротнигі осы жерінен қайырылады, иә. Мына жерге қазір полочкасын қоямыз. Мынау боковинасы. Бұны ұзартамыз. Жанына тігілетін боковинасы. Міне осылай, осыны қазір пішіп аламыз. Әрине қиындау. Міне үстіңгі алдыңғы бөлігі. Мынау қазір қалтасының орны болады. Пішіп аламыз лекала бойынша. Міне көрдіңіздер. Мынау артқы бөлігі. Шов түседі. Мынау жеңі. Артқы бөлігінде шов түседі. Барлығын жақсылап пішіп алдық. Енді артқы бөлігінің шовын бір-біріне қосатын боламыз. Артқы тігісін бір-біріне қосамыз. Міне осылай ашып көрсетейін. Міне 3 бөліктен тұрады артқы бөлігі, және жеңінде дәл солай 2 шовын қосып аламыз, бір-біріне беттестіріп. Матаның оң жақ және теріс жағын жақсылап анықтап, осылай алдымен қосып аламыз. Алдыңғы бөлік. Выточкиін тіктім, міне қараңыздар. Бағана выточкиін осы жерден шығарып жібергенбіз. Лапканың ширинасымен тіктім. Енді міне қараңыздар, қалтаның орны. Осы қалтаның орнын қалай тігу керектігін көрсететін болам. Алдымен бізге осындай 2 полоска керек. Ширинасы 3 сантиметр, ұзындығы 12-14 сантиметр. Міне қырқып алдым. Осыны енді 2 бүктеп үтіктеймін. Осыны міне осындай 4 штук керек. Осы 4 штукты қазір жақсылап осы жерге қолмен көктеп алуға да болады, немесе инемен қыстырып алсаңыздар болады. Осыны тура ортасынан тігеміз. 3 сантиметрді 2-ге бөлгенде 1,5 болса, сол 1,5-ді тура 2-ге бөліп, тура ортасынан шов жүргізіп шығатын боламыз. Дәл ортасынан тігіп шығу керек. Дәл ортасынан тігіс түсу керек. Міне қараңыздар. Инемен қыстырдым. Енді мынау мешковинасы, өзінің матасынан болғаны жақсы. Егер матаңыз қалың емес болса, себебі астары көрініп қалмау керек. Мен мешковинасын осылай өзінің матасынан жасадым. Міне қараңыз. Көріп тұрсыздар ғой. Міне жаңағы полоскамыз қалтамыздың. Мынау мешковинасы. Дәл осы жерден тігеміз. Теріс бетінен тігіп алсаңыздар болады. Немесе жаңағы полосканы тігіп, сосын үстінен мешковинасын тіксеңіз болады. Міне көрдіңіздер. Тігіп шықтым. Енді
закрепка жасаймыз. И мынау шетінен де міне қараңыздар, осылай қырықтым. Мынау бұрышын рассечка жасадым. Рассечка жасаған жері ашылды. Енді сол жерін закрепка жасап қоямыз. Закрепка жасағаннан кейін мешковинаны осылай оң жағынан үстінен 0,1 шов тігіп шығу керек. Сонда мешковинасы сыртына шығып кетпейтін болады. Міне мынау астыңғы бөлігі, жаңағы тіккен үстіңгі бөлігіміз. Міне қараңыздар. Осылай тігеміз. 0,1. Міне көрдіңіздер ме? Бұны тіктік, чтобы сыртына мешковина шығып кете бермеді. Мына жердегі рассечканы бағана айттым. Инемен қыстырып аламыз, жақсылап үтіктейміз. Осы жерінен закрепка жасаймыз және қалтаның жанынан да закрепка жасаймыз. Одан кейін боковинасын тігеміз. Міне көрініп тұр, Міне. Осы жерінен тігіп шығамыз. Закрепка қоямыз. Міне. Осындай аккуратный әдемі қалта шығады. Әрине көрген кезде қиын болып көрінеді, бірақ алдымен пиджакқа тікпей жатып, бір матаға тігіп көрсеңіздер болады. Мешковинаның жан жақтарын тігеміз. Міне қараңыздар, бағанағы боковинасы бар ғой. Осыны қостым. Міне қалтасы. Бұл боковина болмаса, қалтасы жалпақ болып кетеді, жанындағы шовқа кетіп қалады. Сондықтан осындай әдемі болсын деп, жанына осындай боковина қостық. Міне екі қалтасы да әдемі шықты. Міндетті түрде алдымен бір керек емес матаға тігіп көріңіздер, одан кейін костюмға тігесіздер. Міне бағанағы айтып жатқан боковинамыз. Ерекше әдемі, модный пиджак, костюм шығады. Енді мынау подклады, подкладын, подбортын бәрін бірі-біріне қостым. Менде алдағы видеоларда бар, қалай подкладын, подбортын қосатын. Енді мына двухшовный жеңнің міне тіктім. Осының енді астарында қосып бір-біріне жеңнің төменгі бөлігін дублирин жабыстырып, міне көрдіңіздер ме, двухшовный жең. Екі шов болады костюмдерге, пиджактарға арнайы осындай двухшовный жең, пальтоларға жасайды. Енді астарын дәл солай бір-біріне қосып шығам, жақсылап үтіктеп, жеңнің төменгі жағына екеуін бір-бірін қосам. Мына жеріне дублирин жабыстырдым. Әдемі болып қатайып тұру үшін. Міне астары үтіктеп алдым. Енді осыны бір-біріне қосамыз. Жеңдері ауысып кетпесін абайлаңыздар. Айналдыра қосып тігіп шығам. Бұл подклады 4 сантиметр қысқа болу керек. Сонда подклад сыртына шығып кетпейді. Міне көрдіңіздер ме? Тіктім. Міне. Мына жерде 1 сантиметр, 1,5 сантиметр артық, ол ничего страшного. Енді жеңін қолтық ойындысына қосатын боламыз. Міне сәл артықтау болады. Кішкене посадка жасасақ, бір-біріне тура келеді. Айналдыра тігіп шығамыз.
міне тіктім. Міне осындай шықты. И астарында дәл солай қолтық ойындысына қосып шығам. И закрепкаларын жасау керек. Дәл киімнің өзін тіккендей. Міне қыстырып алдым инемен. Енді осыны айналдыра тігіп шығатын болам. Міне тіктім. Осындай болып шықты, әдемі, аккуратный. Үтіктейміз, әр тігісті үтіктеп отырамыз. Енді жағасын тігеміз. Міне осындай 2 бөлік жаға. Екеуінде дублерин жабыстырсаңыз болады, немесе тек беткі жағына ғана жабыстырсаңыз болады. Енді осыны дублерин жабыстырған подкладқа, ал дублерин жабыстырмағанымызды костюмнің өзіне тігетін боламыз. Қараңыздар, осы жерде мұқият болу керек. Міне қыстырып алдым. Мына жеріне кішкене полоска дублерин жабыстырдым. Себебі рассечка жасаған кезде сетінеп кетпейді матамыз. Әдемі ұстап тұрады. Бір бұрыштан екінші бұрышқа шейін тігіп шығамыз. Одан кейін, міне қараңыздар, мына жерін сыздым, 1 сантиметр. Сызып алсаңыздар болады, міне тіктім, осы жерінен де рассечка жасап, одан кейін жағаның кішкентай шетін тігетін болам. Міне көрдіңіздер ма? Осы жері қалды. Осы жерінен қазір рассечка жасаймын. Тігіске 1 миллиметр жеткізбей қайшымен қырқам. Міне қырықтым. Енді мен воротнигім оңай ашылады. Одан кейін барып, мынау кішкентай бөлігі қалды, кішкене жері. Қазір көресіздер, бұл жағаның, костюмдық жағаның қай бөлігі екенін көресіздер. Осыны тігеміз. Міне тіктім. Инемен қыстырдым, тіктім. Қараңыздар. Міне осындай шықты. Түсінікті болып жатыр ма? Міне костюмдық жағамыз осылай шығып жатыр. Міне қазір бұны бүйтіп жатқызсақ, костюмдық воротник болады. Міне сәл түсінікті болу үшін осылай көрсетейін. Міне осылай. Енді осы шофтарды түктейміз жақсылап. Енді қараңыздар. Бұл екінші жағасы. Жағаның екеуінде дәл осылай рассечкамен ашып, одан кейін жағаны қондырамыз. Міне. Екі жағамызда дәл осындай болып шықты. Міне көрдіңіздер ма, рассечка жасағаннан кейін. Енді осыны теріс қаратып, айналдыра подбортымызды барлығын тігіп шығатын боламыз. Алдымен жақсылап үтіктеп алу керек. Оңай болады сонда. Міне қараңыздар. Жағасы, мынау бөліктен жоғарғы жағын, мынау бөлікке шейін тіктім 1 сантиметр. Енді мына жерін тағы рассечка жасаймыз. Рассечка жасағаннан кейін бар бұл ашылады и дальше тігеміз. Міне қараңыздар. Рассечка жасадым и дальше подбортымен костюмнің алдын тігіп шығамыз. Міне осылай. Шеттерін осылай 3-5 миллиметр қалдырып қырқып шығам. Бұрыштарында қырқып шығам. Аударған кезде бұрыштары әдем болып шығу керек. Осылай аударамын.
мынау алдыңғы подборды жеңін қосқаннан кейін ол бүйтіп толық айналдырылмады, сондықтан жеңінен өткізіп осылай алдыңғы подбордын тігіп шығамыз. Міне қараңыздар. Енді осыны жақсылап үтіктеу керек. Бұрыштарын шығару керек. Кішкене инемен шұқып шығарамыз. Міне қараңыздар, әдемі жаға шықты. Жақсылап үтіктейміз. Екінші жағы үтіктелмегеннен кейін онша түсініксіз болып тұр. Қазір үтіктегеннен соң әдемі болады. Осылай әдемі пиджак, костюм өздеріңізге тігіп алсаңыздар болады. Енді астыңғы жағы астармен бірге манекенге кигізіп немесе адамға кигізіп осылай түзіліп аламыз. Астарымыз міндетті түрде 1 сантиметр қысқа болу керек. Әйтпесе костюмымыздан шығып кетеді. Енді осыны 4 сантиметр, міне 4 сантиметр қалдырып тігіп шықтым. Енді осы бұрышын қырқамын. Қиғаштау қырқамын, себебі артқы бөлігіне қарай ол 1 сантиметр болып шоф түсті. Міне, енді осыны жақсылап үтіктейтін боламын. Сонымен костюмымыз дайын болды. Міне барлық тігістерін үтіктедім. Осындай әдемі пиджак шықты. Видео пайдалы болды деген үміттемін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.